Қауіпсіздік кеңесі мен Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтарға үндеу жолдады. Құрметті отандастар, пандемия салдарынан Қазақстан бүкіл әлем елдерімен бірге күтпеген қиындықтарға тап болып, жаһандық дағдарыстың ең қиын кезеңін бастан өткеруде. Әлеуметтік экономикалық ахуалдың күрт нашарлауы нәтижесінде дамыған мемлекеттерде дағдарыспен күресуде. Мұндай жағдайда кез келген үкіметтің алдында тұрған ең өзекті мәселе экономиканың дамуы мен ел азаматтарының денсаулығы. Бізге халықтың қауіпсіздігі мен амандығы үшін бар күш-жігерімізді салу маңызды. Сондықтан президентіміз, үкіметіміз көп шараларды қолға алып жатқанын білесіздер. Осы орайда медицина қызметкерлеріне ерекше алғысымды білдіремін. Олар пандемияның алғашқы күндерінен бастап коронавирусқа қарсы күрестің алдыңғы шебінде жүр. Еріктілерге де алғысым шексіз. Біз біргеміз акциясы аясында ғана Жас Отан барлық мұқтаждарға қолдау көрсеткен 5000 еріктінің басын біріктірді. Әрине, кемшіліктер де болды. Коронавирус дағдарысы мемлекеттік басқарудың кейбір салаларында олқы тұстар бар екенін де көрсетті. Жедел әрекет ету жағы жетіспей жатты. Мәселенің шешілуі бюрократиялық кедергілерге келтірілді. Мемлекеттік органдар мен кейбір басшылар халықтың нақты проблемаларын жіті сезінбеді деген сын айтылып жүргенін мен жақсы білемін. Бұл барлық деңгейдегі депутаттардың жұмысына қатысты. Оны көбіне орындысын деп есептеймін. Депутаттар халықтың ортасында болып, елдің мұң-мұқтажын жеткізуі тиіс. Депутаттардың міндеті әрдайым ел мүддесін қорғау. Осыны ұмытпауымыз керек делінген ресми сайт жарияланған хабарламада. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.